Армысыздар, құрметті Қазспорт арнасының көрермендері, волейболдан әйелдер арасындағы 31-ші Қазақстан Республикасы чемпионаты ұлттық лига 2-ші тур ойындары. Айқара көз Алматы волейбол клубымен кездеседі. Жетісу облысының командасы Айқара көзде 12 ұпай 60 орында тұр. Енді оң нәтиже көрсетіп жеңіске жететін болса, Алматы ұпайлар саны бойынша Валерий Шендов, Айқара көз командасының бас бапкері. Әрине, кешегі жеңіліс өте бір ашы жеңіліс болды Айқара көз. Енді команда қаншалық дайын Алматыға қарсы ойын ше барын салады, оған ешқандай күмән жоқ. Илья Толкшев Алматы волейбол клубын жаттықтыратын маман. Сонымен қатар жаңа ғана тағы да бір кездесу аяқталды. Түркістан облысының командасы Тұран Куан Шесканы жеңді 3-1 есебімен. Және турнир кестесіндегі жағдайын жақсартып алды десек болады. 9-шы орында көтерілді Татьяна Демьянова. Татьяна Демьянова Қазақстан кубок ойындарында негізгі құрамда алаңға шығатын, бірақ та осы 2-ші тур ойындарында негізгі құрамда бұл ойыншыны көріп жатқан жоқпыз. Айқара көз сапында қазір біз Жанель Қоңырованы көріп тұрмыз негізгі құрамда. Я кешегі ойынмен салыстыратын болсақ өзгеріс бар әрине. Анастасия Секулич орнына Жанель Қоңырова бүгін негізгі құрамда ойынға шығып отыр. Илья Толкшев бас бапкер, яғни Алматы командасында жаттықтыратын маман. Ал бұл Айқара көз командасының бапкері Валерий Шендов. У Караганды со счетом 3-0, ну и в первый игровой день также они одержали победу. Сейчас алматинки в турнирной таблице находятся на третьей позиции. В принципе, место, в котором всегда Алматы завершают национальные чемпионаты последние. Что касается Айқара көз, то они на шестой позиции. Разделяют клубы 3 очка. Естественно, если сегодня Айқара көз выиграет, то догонит Алматина. Латаева атакует Ардах Маратов, принимает на задней линии. И сейчас забивает. Это, по-моему, Татьяна Демьянова. Да? Тогда блок. Тогда тосқау. Да, Латаеваға пас көңілдегідей болған жоқ. Маратова. Ахра өтті. Тосқауға тигізбей ұрды Ахра. Динара Сатыбаева ждала. Не успела она тоже. Алматы. Сетпойнт. 24-11. У Баргзянова. Скидка. Блок. Маратова будет атаковать. Ну как атаковать? Скидывать. И выигрывает сейчас Ардах Маратова. 25-е. Долгожданное очко для команды Алматы. И у нас счет становится 25-11 очков всего лишь в первой партии. Команда Айқара көз выиграла. Всего лишь 11 очков. Минус 14. Надеемся, во второй партии Айқара көз смогут собраться. И Шиндов найдет слова, и девушки воспрянят духом. И мы с вами увидим совсем другую игру. Динара Қожанбердина. Бастап перед екінші кезеңді. Батколина Уатаева арқылы. Айқара көзде. Вот, свою же ошибку сейчас исправил. Бота Уатаева. На подаче Якимова. Нет, от Конурова вложена, конечно. Садыкова принимает. Баткульдина подключает Уатаеву вновь в четвертую зону. Теперь простая скидка. И Қожанбердина. Здесь Павленко с такой же четвертой зоны не забивает. Неудобная передача. Аут. И сейчас шестое очко команда Алматы выигрывает. 6-13. Теперь намного будет, должно быть легче. Успокаивает Садыкова. Показывает, что все. Одна атака. Девочки, и все, мы пойдем отдыхать. Счет 1-1. Все хорошо. А на деле как бы ошибаться нельзя. Садыкова, Уатаева. Рисковать. Уатаева. Якулева на месте. Сегодня просто в концовке этой партии. Якулев играет блестяще. Мажега не забивает. Баткульна подключает Уатаеву вновь. И та пробивает. Ну, наконец. Наконец-то команде Айқара көз удалось завершить эту партию. Лидировали плюс 8. Но алматинки добавили в концовке этой партии и обеспечили нам вот такую интересную концовочку. У нас 1-1 после первых двух партий. А это означает, что как минимум еще две партии мы с вами увидим. 25-11 Алматы
и 25-23. Шинша Кизинда. Кожанбердина. Мажега. Мажега сол Ксения Павленко на Алмастердам. Катаева. Блок-аут. 10-11. Лига ойындарында жас волейболшылардың көптігі көзді қуантады. Алматы 4 пай басымдығын сақтап қала алды. Сол ойын барысында, 3-ші кезең барысында 25-21 бұл 3-ші кезең есебі. Алматы 2-1 есебімен алға шықты. Және 4-ші кезең басталмас бұрын командалар алаңдағы орындарымен алмасады. Ал біз қазір 3-ші кезең барысында болған қызықты ойын сәттеріне ұсынылған қайталауды көреміз. У Жетысу 2 победы подряд, у Алматы, у команды Куаныш и у команды Алтай. Вот эти 5 клубов пока что не проиграли во втором туре. Алматинки хотят, естественно, продлить свою победную серию. Напомним, в первом туре они проиграли команде Алтай со счетом 3-0. Следом было поражение от Куаныша. Мубаракзиянованы шығаруға болады ойынға. Отаева. Үзірістен кейін Айқара Көзіпбайды жеңіп алды. 8-11. Және Анастасия Мерцалова қайта алаңға шықты. Тосқауыл қою үшін бірінші кезекте. Екінші тур аяқталған тұста 6-шы орында қалу басты мақсат. Бүгінгі жеңілістен кейін жағдай қиындайды әрине. Өйткені Жетісу командасы бүгін жеңсе 6-шы орынға шығады. Жетісу Ертіске қарсы ойын өткізді. Бізде кездесу аяқталды. Алматы командасының жеңісі. Жалпы есеп 3-1. Турнир кестесі қазір өте қызық. Турнир кестесіндегі жағдай. Қарағанды және Алтай 2-де 13 ұпайдан. Айқара Көз, Жетісу және Ертісте 12 ұпайдан. Осы командалар 4-ші, 5-ші, 6-ші орын үшін таласады 2-ші тур ойындарында.